биыл жоғары оқу орындарына 73 мүн колледждерге отыз грант бөлінеді бұл туралы білім және ғылым министрі үкіметте мәлімдеді асхат беттің айтуынша грант саны көбейтілгенмен түлектерді іріктеу қатаңдатылмақ педагогикалық бағыттар бойынша шекті бал елу балдан 75 балға дейін көтерілді медициналық бағыттар бойынша 70 және заң бағыттар бойынша 75 дейін көтерілді президенттің тапсырмасы бойынша техникалық мамандықтарға грант үлесі қырық пайыздан алпыс пайызға дейін көбейтілді үкіметте білікті кадрларды даярлау мәселесі қаралған болатын асхат аймағамбетовтың айтуынша қазір университеттер мен колледждерден нарыққа сай емес елуден астам мамандықты оқыту тоқтатылып алпыс жаңа кәсіп бойынша сабақтар ашылды сондай ақ министр қыркүйек айынан бастап екі екі жарым жылдық бакалавриат пилоттық режимде енгізілетінін айтты бұл қысқа мерзімді қажетті мамандарды даярлау үшін қажет бұдан бөлек оқу орындарының материалдық техникалық базасын жаңартып кадр даярлау жұмыс берушілердің қызығушылығын арттыру көзделіп отыр халықтың табысын арттыру бағдарламасын іске асыру аясында екі миллионнан астам жаңа жұмыс орнын құру көзделіп отыр осыған орай мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаев кадр даярлау жүйесін қайта бағдарлауға айрықша назар аударды ол үшін бәсекеге қабілетті білім беру жүйесін құрып студент жастардың шетелде емес өз елімізде қалуына жағдай жасау керек